Оңтүстік Қазақстан облысында 800 мыңға жуық жастар бар. Ол облыс тұрғындарының 30% құрайды. Ал ерікті жастардың саны 4 мыңнан аса, 150 жас ел абыройын асқақтатқан Астана Экспо 2017 көрмесінде 3 ай бойы тегін қызмет атқарды. Еліміз бойынша үздік ерікті саналған, оңтүстік жастарынан құралған 150, үш тілді жетік меңгерген жастар санын арттыру мақсатында түрлі семинар-тренингтер өткізуде. Соның бірі бүгінгі кеш. Облыстық жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарманың басшысы Балмаржан Нарбекова шақыртылған. Ол гимнастшы Алия Юсупованың жетістігін жоғары бағалаған, президентпен қол алысқан суреті оған ой салып, асқақ арманның орындалуына сеп болғанын еске түсірді. Сол азаматшаның елбасын қолын алып, тұрғанын және елбасы оған деген бір махаббатпен қарап тұрған көрдім. Ризашылықпен жаңағыдай, но мына қазақтың қызы деп, елдің атын шығарған, Қазақстанның атын шығарған деп. Сол суретке мен бір өтірік болмасын, бір 10 минут қарап тұрмын, жүрсе деп қасындағы құрбыларымыз. Мен де солай елбасын қолын алғым келді. Мен елбасын мақтанғанын қаладым. Мен де елдің атын шығарғым келді. Ал былай қарасам, мен не спортпен айналыспаймын, не өлең айтпаймын, не бейнелемеймін. Бірақ ой болды, мен жақсылық жасасам екен, бір еліме пайдам тисе екен деп. Сонымен қоғамдық жұмыспен белсене айналыса бастадым. Жанар жыл Назарбаевтың алдында сөз сөйлеп, ол кісінің қолын алдым. Міне менің арманым орындалған. Ашық әрі еркін форматтағы жиын өзара тәжірибе алмасу мақсатын көздейді. Осы сынды шаралар алдағы уақытта өз жалғасын табатын болады. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.